Белгілі бір стильде сөздерді дұрыс, орынды қолдану қағидалары. Келесі. Азалының «Стамбулдан несі кем?» деп жырлаған жырау. Келесі. Қазақстан 2010 жылы қандай халықаралық ұйымға төрағалық етті? Келесі. Шеңбер ұзындығын есептеу формуласын кім ашты? Екі пьер. Келесі. Атлант мұхитын бірінші кесіп өткен жиһангез? Марко Поло. Христофор Келесі. Колумб. Иә. Қазақ ғылым академиясы қай жылы ашылды? 1991. Дұрыс емес. Бірліктердің халықаралық жүйесіндегі электр кернеуінің өлшем бірлігі? Электр кернеуін ватт. Айтыңыз тез. Ватт. Дұрыс емес. Есімше дегеніміз не? Келесі. Келер күнді болжаған қай би? Келесі. Түбір табуды қай математикалық таңба білдіреді? Түбір, қалай түсіндіремін оны, ағай, сізге? Бір сөзбен айтыңыз. Келесі. Айтыңыз. Келесі, келесі, келесі. Шығанақ. Әли мырзаға 10 сұрақ қойылды, өкінішке қарай Жауап бере алмадым. Жауап болмай қалды, иә. Жақсы.